Сәлем, достар! Сізбен бірге мен, Қасиет. Достар, бүгін біз Hello жазатын боламыз, әрине, қазақшасы «Сәлем, көрші». Ол үшін, достар, не істейміз деп сұрап жатқан боларсыз сіздер. Ол үшін Google емес, Google атаға емес, Chrome атаға кіресіздер. Chrome атаға, достар, бүйтесіздер, короче, кіресіздер Google-ға. Короче, не болса отыр. Так, «скачать» деп жазасыздар. Сәлем, мен тұрған жақта жазы. Сіздер, міне, жерде біріншісін баспайсыздар, осы екіншісін басасыздар. Бірдей негізі несі. Короче, мына жерде, міне, мегабайты, мегабайты, міне, гигабайты да тұр. Иә, достар, бұған тиіспейсіздер. Короче, сіздер, міне, осы астындағы «скачать» басасыздар. Иә, ой, иә, иә, достар, мен, иә, иә, достар, мен бұны баспаймын. Неге сен баспайсың деп сұрап жатқан боласыздар. Достар, менің телефоным бұны көтермейді. Иә, иә, менің телефоным негізі не, Huawei, иә, көтермейді негізі менің телефоным. Иә, достар, негізі Huawei'дің басқасының бәрі көтереді. Иә, достар, менде просто, мен негізі жаза салатын едім, просто бұл телефон ескі да, менде Huawei'дің жаңа түрі, достар, ескі түрі. Сондықтан мен бұны жаза алмаймын, бұл көтермейді, достар, көтермейді. Сіздер жазып отырған шығарсыздар бүйтіп: «Сен қуасың ба, не, қалай айтсам болады, сен қуасың ба, сен оны бізге жазып көрсетпесең, саған, сен өтірік алдап батсың» деп ойлайтын шығарсыз, достар. Жоқ, мен просто көрсете салатын едім. Просто, достар, мына жақта не, менің телефоным көтермейді, короче. Иә, өздеріңіз біліп тұрсыздар ғой, короче, менің телефон көтермейтін екенін. Не, достар, негізі қалғандарының бәрі көтереді бұны. Samsung, iPhone бәрі көтеріп тастайды бұны, бұл ойынды. Просто Huawei'ді көтермейді ғой, нервім ұстап кетті просто да. Негізі Huawei'дің жаңа түрі болғанда, менде көтеретін еді, ё-моё. Ал иә, бастыра алмаймын енді мен, ренжімеңіздер. Redmi да көтереді, короче, көтереді, иә, көтереді. Қандай телефон бар? Иә, сіздер маған сенбейтін шығарсыз, мына өтірік алдап жатыр, әшейін лайк үшін істеп жатыр деп. Достар, жоқ, лайк үшін істеп жатқан жоқ бұны, мына подписаться үшін істеп жатқан жоқпын. Достар, мен бұны әшейін прикольно, әшейін прикол үшін түсіріп жатырмын бұл нені. Не, достар, менің видеоларым онша емес қой негізі, бәрі бұзылым, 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 вообще бұзылым. Қазір көп лайк та жинамайды ғой, сондықтан мен соған қатыстырып түсіріп жатырмын. Короче, достар, иә, сіздер сенбейтін шығарсыздар. Мен мұны енді скачать етейін енді. Енді сөзбен емес, іспен дәлелдеу керек. Сол үшін енді білмеймін, енді бұл жазылмайтын шығар менің телефоныма. Енді көреміз, короче, енді көреміз. Ал «скачать» мен басам. Так, енді қазір бастыру керек. Достар, сіздерге бұның бәрін көрсету не шығар, қызық емес шығар. Сондықтан мен бұны просто әшейін бір қолмен тоқтатып жіберейін. Давай, иә, ал кеттік. Ал, достар, уже мен аны күтіп отқаныма вообще бір сағат болды. Мына қашан жазылады деп әлі күтіп отырмын. Е, достар, иә, мен жаңа ғана айттым сіздерге, менде бастырмайды, міне, өйстіп тұрады деп айттым. Достар, негізі кейбір телефонда, кейбір телефондарда бүйтіп тұрмайды. Менде, қараңдаршы, әшейін 1-ақ пайыз көтерілді. Бұл жаман, достар. Иә, айфондарды білесіздер ме, бір секундта істеп тастайды ғой, ё-моё, соған таңғаламын бар ғой. Короче, достар, иә, короче, бастырмайды. Мен удалить салайын. Ал, достар, сізбен болған мен, Қасиет. Ал келесі кездескенше сау болыңыздар. Ал давайте, мен осымен біздің видеомыз аяқталды. Чао.